Kural ayının 12'sinde kralımızın bas kalası Moskva'da Karışın Şerkeş Respublikadın halk yazışısı, Rusya Federasyası'nın ad kazanğan madaniyat hareketçisi, Rusya'dan ikon adabiyat premiyadın laureatı, Rusya Akademiyası'nın ağzası, Rusya'dan yazışılar ortalığının ağzası, 40'tan artık kitaplardın iyesi, suyunun ulu İsak Apayev, Moskva'da yaşaytağan bağırdaslarımız van adabiyat yolğısı ozgardı. Amallamadı uyğınlaushılar, Moskva qaladın Ноғай орталығының елшілері. Сыйлы қонақпан елігіс өкіметіміздің бас қаласында орынласқан дар деп аталынған маданият орталығында озды. Амалламады политика ілмілерінің кандидаты Россия Академиясының халық хазяйствасының Аштархандағы филиалының ілмі білімлендіру орталықтың басшысы Эльдар Идрисов жүргізді. Бүгінлерде Иса Суинович Москва қаласында озған Язушылар Союзының съезінде Қараша Шеркеш Республикадың атынан ортақшылық еткен. Амалман пайдаланып, бұл қалада яшайтаған ноғайлар көптен бервітін елгіс ізлеген язушымыз ван расамыз. Во-первых, становление Суинши как писателя, как значит, амалламадың бас есабы айқасу. Неге десе, әлігі заманда ол ең икон бағалық қайланы, деді өз сөзінде Эльдар Идрисов. В этот период мы видим, что традиции уходят с позиции материальной культуры, и все больше и большое значение для сохранения национального самосознания имеет именно духовная культура. И вот в этот момент, такой перелом, да, он отразился в творчестве Иса Суиновича. Кроме этого, очень важный момент, мы вспоминаем, конечно же, так называемую эпоху этнического ренессанса, да, когда, так, ну, период перестройки, да, когда стали создаваться национальные общества, да, вот этот период тоже отражается в творчестве, но не только в творчестве, но еще мы хотели бы отдать должное Иса Суиновичу с позиции того, что вы были общественным деятелем, в частности, проект «Половецкая луна», известный по всем регионам, конечно же, он, в принципе, сыграл очень большую роль в подъеме национального самосознания, и в частности, вот именно если мы говорим про Астрахань, это очень важный был такой информационный проект. Кроме этого, Иса Суиновича остается, скажем так, верен этим процессам, выражает национальное сознание нагайцев и в цифровую эпоху, да, в современную эпоху. И мы, конечно же, вам благодарны, что многие-многие темы очень острые с позиции сохранения национального самосознания, языка вы ставите. Я думаю, что это очень яркий пример молодежи. Москва қаласындағы Ноғай орталықтың попечитлі советінің етекшісі, Россия Федерациясының сыйлы врачы Солтанбек Нукаевич Арсланов, Иса Суинович Капаев пен ертеден таныс әм дос екенлер ақында хабарлады. Ер кісілер әлі 70-ші елларда танысқанлар. Ол заманда Иса Суинович Москвада Адабет институтында білім алатаған еді. Әлі сол еллардан бербетін Солтанбек Нукаевич Москвадағы ноғайларды демеулеп, қолласып келеатыр. Өз сөзінде Арсланов Иса Капаевтың Ноғай халқ арасында адабиятта айырым орны ақында айтты. Исамен таныслығымызда бізден алдында басланған, неге десе, біздің аталарымыз, ясүкөндеріміз бір-бірісін танып, бір-бірісіне қатынап, о заманларда әлгідей болып, наудай көрісу де жоқ еді, қатынау да жоқ еді. О қаладан келсе, бізге қарына ойға ол икон күйез еді, бір икон той еді. Біздің қауанға барса, о да солай бола таң еді. Ну, Исадың ақында айтсақ, Иса біздің халықта, біздің милетте бүгінгі яш күндердің бірісі. Көп білімлі, көп оқыған, көп язған адамдардың бірісі. Вот Ноғайда сөз бар, көп яшағаннан сорама, көп жүргеннен көп көргеннен сұра деп. Вот Иса сондай адамдардың бірісі. Иса мен таныс болғанмын алдында Қобанда да зат етсек, ну, алдыңғы замандарда айлақта Қобанға барған ноғайлар Капаевлардың үйіне бармай тұздам ішпей бірде кетпеген болар деп ойлаймын. Неге десе алдында Городта яшайтағанларда ондай көпті болады. Ну, бұлар бек қонақ сүйер әдімлер еді. Бұларға келіп, городқа келіп, бұларға кіріп кетпен қонақ болман әдім болмайтаған еді. Мен саға ерағым келеді үйкен үстіндіклер. Әне ол келген заманда сен бір үйкен Россиядың үйкен бір барғысын алған едің. Сонымызға енді келулеріңді сондай бір әрі құлдықларман қосылып келсесе, яман да болмаса еді, соға бізді разы болар едік. Әрісті біздің атақлы әдемлердің бірісі, сен белгілі язушылардың бірісі, Ноғай халықтың міне деген әдемлердің бірісі, Иса,
Senin ömrün uzak болып, yaşamın da ömrün de uzak болсын. Кубла федералдык округунда Россия Федерациясынын мусулманларынын дин управлениясынын вакил элчиси Рашид Аказиев Ногай ямагатчылыгы халкыбыздын асабалыгын сактоого, баурдасларыбыздын етимсилерине эс берүү боюнча Номай күч салатаган акында хабарлады. Сондай алды Иса Капаевдин жаратуучулугу Ногайлардын маданиятын эм адабиятын жогор дарежеге көтөрө таган акында өз ойларын бөлүштү. Sansız Nogay kayda kaldın. Onu siz de bilesiz, ben de daha da aytayım, esinizge salıp. So sansız Nogaylar, köp bolgan, ardadın, halkı bolgan Nogaylar, biri kazak bolup kalgan, biri tatar bolup kalgan, biri başkor bolup kalgan. Biz de videoya alata ankede, o da Nogay, Başkortistan'ın. Özü aytta onun Nogay eken. Сүйтіп басқа халықтарға кіріп, қырым татар болып қалған біреулер, басқа халықтарға яшау берген Ноғай халық. Олардың атын алып, ассимиляция болған. Біз 110 мың Ноғай атымызды сақлап қалғанбыз. Біз не үшін сақлағанбыз біз Ноғай атымызды? Қайсы себеппен? Кім көмек еткен бізге? Біз не үшін біз Kumuk болып қалмадық, татар болып қалмадық, қарашай, балқар болып қалмадық. Болғандар да бар, аз. Гене де біз Ноғай болып өзімізді сақладық. Сол біз Ноғай болып өзімізді сақлағанымыз Иса Ақай дей адамдардың себебімен болған. Егерде Иса Ақай дей адамдар бізге Ноғай кім екенін, Ноғайшылық неде екенін есімізге салып тұрадылар. Кітаптар жазып Статьялар yazıp bizge сүйтүп исақай адамдар Аллаға шүкір көмек еткен Ноғай болып қалмаға. Олар болмаған болса біз де татар, кумук, башқұрт, қазақ, қарақалпақ, ақ қалпақ көп зат басқа милеттер болып қалайық деп. Бүгін қарындастар, қарындастар, ағалар, інілер бүгін ең қорқыныш Düşman bizim için so asimilasiya. Orusça tilde söyleyip Ноғай tilde kaldırgan son sen asimilasiyaga Ноғайлыктан чыкпага bir adım ala, bir abıt alasın. Bir abıt etken bolasın. Orusça tilde alıp hadi men qaraymın. WhatsApp'larda, WhatsApp'larda, Telegram'da, chat'larda Ноғайлар сөйлеп береді, сөйлеп тұрады. Ноғай бол, Ноғай тілді сақтау керек. Жатып, тек бар хабарлары орысша. Yazған затлары, чатлары бар да орысша. Орысша өкіртіп, ақырып, бақырып айтадылар, Ноғай тілді сақтау керек деп. Тек Ноғайша yazmaydı. Орысша yazın. Facebook'ta, не білем, ВКонтакте, онда-мында соцсеттерде бар еді де орысша yazıp тұрадылар біз Ноғайлар. Неге десе орыс тілді Орыс тілде сөйлеме еңіл. Маға да еңіл. Тыныш орысша сөйлеме. Тек мен өзімді қинап, күшетіп өзіме Ноғайша сөйлетемін өзімді. Сол сөзді ұзатып тұрмай, қарындастар, ағайлар, інілер, Ноғай тілге біраз сый берейік деп айтайық болдым. Ясыларға, мұнда келген студентларға, білмеймін бар ма екен мұнда студентларға, яс адамдарға, яс қыздарға, яс келіндерге Ноғай тілді, Ноғай тілге сый берейік деп шақырамын. Иса Ақайдың бетін қызартпайық деп шақырамын. Иса Ақай, сонша кім ел Совет үкімет заманында Ноғайлардың сесі шықпай тұрған еді. Совет үкіметте яшағалар біледі оны. Әлі интернет бар жерде Ноғайлар шығып тұрады, байрақтар, тамғалар шыға береді. Әлі информация көрмеген таппаған, Ноғайлардың ақ информация таппаған тыныш. Мен кішкентай заманда Совет үкімет, сіз о заман көбіншіңіз туған жоқ едіңіз. Ноғай кітапты тапсақ, Ноғай деп жазылған кітапты тапсақ, бізге ол үлкен күйе, үлкен байрам болатын. Мен Сибирьде жашаған заманда, мен Сибирьде жашағанмын. Мен бірінші класқа Сибирьде барғанмын. Школаға онда барып басталғанмын. Сибирьде жашайтын заманда мен Иса Ақайдың кітабы қолыма түсіп қалды. Иса Капаев, гармонистка, басқа заттар да бар еді ішінде. Ашып қараймын, перевод с ногайстан жазғанда мен илағандай болдым. Сон жағым сүйініп,
Ногай деп жазылган. Адабият кешлекке ыйылганлар Иса Капаевтын кардашы, ауылдасы, белгилүү ырышы Лиза Купоевадын Эркен Юрт деген жерин уллу экрандан икон авасылык менен эс берип карадылар эми тыңладылар. Туган элине өршөмсүз сүйүүн билдирген сыдыраларды Иса Капаев жазган. Бахтың болсын Ногай хан. Бахтың болсын туган ер. Орагым эркин юр. Енет ерим сергесу. Атаманам тапкан ер. Дайым менин дирегим. Канат берген туган ер, йылу берген ошагым, калкан болган отаным, улпадай туган ерим, яным сүйгөн бесигим. Амаламадың барысында сөзді сыйлық қонаққа берділер. Иса Суюнович яңларда Москвада озған Россия язушылардың құрылтайында көтерілген сұраулар, әлігі заманда язушыларды не зат тынышсызландыра тағанымен бөлісті, өз яратушылық ақында хабарлады. Сонымен біргесіне ол Ноғай халықтың қайдай атақлы батырлары, әлігі егітлері, әдемлері ясауқаға көрім болмаға керек ақында айтты. Адабиятта, мына біз Ноғайлар жиылғаннан соң айтқым келеді, адабиятта біздің халық басқалардан арт қалмайды. Санымыз аз болса да, біз өзімізді білдіреміз бұнда. Москвада да, басқа қырауларда да біздің жазған затларымыз шығады, біздің жазушылардың атларын біледілер. Мында мына елдер айтып алды, мен кітапларым мені Болгарияда шықты, Польшада шықты, Қазақстанда үш кітабым шықты, Түркияда мұндағы халықтардың тілдерінде мені
Ukrayınça da, Azerbaycanca da köp bolmay, menin özüm de bilmeyim, mıtıp da mıtkaman, neden internetten karay-karay geldim. Karayman Maydan deyen jurnal, Maydan deyen jurnalda menin povestim, Kerauz degen povestim sonda baspalangan eken. Jurnalda korgon yok ban. İnternetten gördüm. No, nesinde jurnal özü kaydı eken bilgim geledi. Sözümünde bizim belgili alimimiz Eldar İdrisov mağa yardam etti. Sondağı ademlerde tavıp jurnalın kartın, fotosun sondan taptırıp mağa yetkerdi. Bılay mını yaşağanda ar bir üstünde ikon manesi var. Ar bir üstede bir yetimisler etmeye gerek. Yetimisler etse sizde tanıydılar o zaman da. Bu aru yaktan özünüzü korusmaya gereksiz. Aru sınız ben, aru yürgüstü konunuz ben özünüzde namıslı, adetli olup yürseniz noğay halkın ademi, buna da iyi halk bar eken, buna da iyi ademler bar eken de maktan yaklar, makt yaklar bizde. Bizim halkımızda, yaşayan yerlerimizde aytaklar. No ondan başka mını Raşit Afendi aittı bizge mını aru sözler, sol sözlerde de aşı bizim tarihimiz, nemiz de belgili halk, biz burunudan belgili halk bolup kelemiz. Bizim ikon ademlerimiz bolgan, ikon paçalar bolgan. Sağlay dünyaya özlerinin ayttırganlar. Mine köp bolmay biletağım bolsanız edige akında bizim institut Çerkeskte turatağın institut, gumanitarın institut kitap çıkardı. İkon konferansiyadan son edige deyen kitaptı. O da edige akında sonda alimet zatlar var. Mine orıs letopislerdi. Edigedin aytıladı, atı aytıladı. Endigi başka halklarda edigedin hakkında bizim yırdı, başka halklar yırlaydı. Siz karanız, yine anyaktan kazaklar yırlaydı, bizim yırdı, noğay yırdı. Noğay yırken bilediler. Bilediler kötü barısı da bilediler. Tatarstan'da ikon epastı çıkarganlar. Başkiler çıkarganlar so epastı. Edigedin muradın de başkilerde yırlanadı. Evet, kumuklar, şerkeşler, onlar da bizim ademlerde begaru bilediler. Nu tek sovetski zamanda biraz kıyınlığımız boldu. Kim biledi ne zat bolgan, nege bizim halka o kadar kıyınlık çıkonun. Onlar bizim sarımızı da kemittiler. Bizim yırları da çıkartmadılar. Korsetmediler. So, komünist zamanda. Nu boldu, sonday bir ideologiya, ne de sözümünde yürütan edilir. Sanımızda az etip, yırımızda yırlat estirmey, yırımız bar ekende. Soroktretti gotta zapriçonni yır olup edige deyen yır. Yanında, yanı zamanda yırdı kaytaranmastan çıkarıp, çıkarttılar, aittırdılar. Onu oylarının belgili epası de. Bizde belgili ademler bar. Bunu ona da yasımız Albert Badırgazıyev deyip sağlay dünyaya özünü aittırdı. Men onu yengen zamanda men aittim bunu. Edigemini yan geldi bizge. Sağlay dünyaya özünü kısımın nesimin netip lütçim sportsmenim beni söyle lütçim sportsmen Rusya deyip olimpiski sportsmen priznanı. Kalay arudu. İyi bizge var karagan ademlerimiz var. Bizim ademlerde sizin ballarınız da süt bolsunlar. Endigi yırşılar, yine özümüz bilesiz Arslanbek, Sultanbekov, Asau, oldu Saulay dünyaya aittirgan ya. Barınız siz, Venriye barınız, onu yerden bilediler. Nege barsanız, Kazakistan'a yırını yırlaydılar. Şeşenler ne de spetsoperasyada onların ahimin etkenler. Yırlaydılar. Endigi, biz yırlama deyip kaytayacaksın. Onlarga yaragan yır. Yaraydı yüreklerine. Neler, Türkler, kayda partiyanın
икон кралдын партиясынын гимнин эткендер асаудын жерин. Ногайдын, ногай адамынын сонсун сүйтүп салышпаа керек өнөр беттенде. Өнөр музыка өнөр. Не деди? Ну, адамдар бирөөлөр сүрөтлөйдүлөр. Кайяру сүрөтчүлөрүбүз бар биздин белгилүү. Вот Юра Карасов, Сепер Утемисов, Кошали Зарманбетов. Вот бар кимге карамага, балдар да соларга карамага улаклар, үйрөнсүндөр, билсиндер сөз атты. Йолгыста язушы йылганларга өз ятлауларын окуп эстирди. Туган элден алыста, ата йуртка асрет болуп жашайтаган Мескудеги баурдасларыбыз язушунун ногай эми орус тилинде жазган ятлауларын конактан көзлөрүн алмай кулак салып тешкерүүлү тыңдадылар. Өмүрлөрдө мен агытлап, бу жашоого мен ташланган бурунку халктан урлукпан, мен инсанман, азиятпан, кан кайнаган, ян ойнаган, мергин ушкан, окко салган, арамыкты керт таслаган, мен азиятпан, мен ногайман, яманлыкпан алсаман, жакшылыкка ынтыламан, согусаман мен заманман, мен ногайман, ногайман. Өлүмсүз жашоо жоклугу шарты биздин дүйнөнүн ар триянда сезбейди жогордан берген болжолун, ама ол билмей болмайды аяусуз ажели барлыгын. Кеп кызыл күн токтотпайды ярык жылуу жайып берүүн, эм колдайым коймайды жер ашыярын жоклоон. Йолгыстың барысында Абудин Нурлубаев Сункапаевтың белгілі Сабантой деген жерін домбыра шалып заңыратты. Айтпаға бұйырдың сөзлерін ол бір кешедің арасында үйренген. Жазушының яшау жолы, яратушылығы, бірнеше асарлары ақында икон докладты, филология ілімілерінің кандидаты Менделеев атлы Новомосковский институттың орыс кафедрадың доценті Маржан Абдулаева айтты. Айтпаға ол жазушының бары шығармаларын оқып шыққан әлім. Амаламада юристлік факультеттің оқушысы Ноғай районының Ленин ауыл яшарлық юрттың қызалағы Калимат Лукманова Капаевтың ятлыларын оқыды, язушылың ақында білдірулермен бөлісті. Яшауда болған қайбір әл язушылың юрек түвіне етсе, оны қозғаса, дүняға яңа сарын еді. Қарлығашым деген ятлауды Иса Капаев операция етілгеннен соң көзін ашқанда язған. Yoldasım, sen yollama alın.
Karlığaşım kardeşim, karlığaşım yoldaşım. Tanız bitip toxtalsam, onumda kim sezer? Bizim tağaq yaşauda, ne bulağın kim bilir? Адабият кешликтің сау бойында Будин Нурлубаев эм Мурзахан Жумандыков Ноғайдың бұрынғы ерларын домбыра сесін естіріп, байрам ауасын ендірділер. Йолығыстыңызында елғанлар езушыға қызықсындыра таған сорауларын берділер. Сөз үшін Саманта деген кітаптың бас манесі неді? Неге олай аталынған ақында? Шығармалар қалай ем қайдай әлде туатағаны ақында? Кәлемді қалай қайрама керегі ем сондай басқа баленше сорауларға яуап таптылар. Сонымен біргесіне язушыға спецоперацияға қарсы ақында да сұраулар түстілер. Сейчас это сейчас потребовались, когда на Донбассе спецоперация идет, вот кому-то надо говорить о родине, о патриотизме. Нужны писатели. Это явно не хватает писательского слова, слова в народ. Воюют наши ребята, надо о них написать. Наши же работают, наши нагайцы там, почти 1000 человек. Они что, вернутся на родину и никто о них ничего не скажет, что ли? А многие, не дай Аллах, погибают, а надо и чтить память о них. И это только писательским словом. Кешіліктің тамамында Исак Апаев Мескудың Ноғай ямағатшылығына бұ йолығыс үшін икон разылығын білдірді. Сіз бас қалада Ноғайлардың атын білдіретағаныңыз маға бек өктем ем манелі. Біз сізге икон сенім етеміз, деді язушы. Сол күн Илғанларға Иса Суюнович ең икон байлығы өз кітапларын сауғалады.